Армысыздар, ардақты көрермен, Атырау телеарнасының тікелей эфирінде Еуразия ендігінде ток-шоу. Бүгінгі хабарымызда біз екпе салу қажет пе, жоқ па деген тақырыпты талқыламақпыз. Өздеріңізге белгілі 15-ші қыркүйектен бастап Қазақстанда жаппай екпе салу науқаны басталған болатын. Осыған орай еліміз 1,8 миллиард ақша бөліп, Ресейден 2 миллионнан астам препараттар алып келіп, осы екпе салуды қазақстандықтарға жүргізіп жатыр. Осыған қатысты қоғамда әртүрлі пікір пайда бола бастады. Яғни азаматтарымыздың кейбірі екпе салу қажет десе, кейбірі бұны салдырмаймын деген пікірлерді айтып жатыр. Бүгін біз студиямызға осы саланың мамандары мен қоғам белсенділерін онлайн байланысқа қосып отырмыз. Әуелі таныстыра кетейін. Бізде номер 1-ші Атырау қалалық емханасы бас дәрігерінің орынбасары Айнагүл Шаумова ханым бізге онлайн байланысқа қосылып отыр. Сондай-ақ Жылой ауданы 7-ші орта мектептің мұғалімі, үнемі оқушылармен жұмыс жасайтын қоғам белсендісі Жанаргүл Шарғабаева ханым қосылып отыр. Сондай-ақ студент Ақылбек Аманбаев та бізде онлайн байланыста. Бұдан бөлек Әттақуа мешітінің бас имамы Өсімхан Аманбайұлы да бізге онлайн байланысқа қосылып өзінің пікірін айтпақшы. Жалпы құрметті студия қонақтары, мен әуелі сауалды Айнагүл ханымға қойсам. Айнагүл ханым, жалпы бүгінгі таңда екпе салдырудың адам денсаулығына қаншалықты пайдасы бар? Тымауға қарсы адам иммунитетін, қуатын арттыруға қандай пайдасы бар? Осы уақытқа дейін салынып кеткен екпелерді, екпе салу науқаны кешеден бері басталды. Атырау облысы бойынша қанша адамға екпе салынады деп күтілуде? Саламатсыздар. Біздерде Қазақстан бойынша биыл ерекше жыл болып есептеледі. Енді тек біздің Қазақстан емес, көршілес елдер емес, бүкіл дүние жүзі бойынша қазір пандемия жүріп жатыр, коронавирустық. Соған байланысты биылғы грипқа қарсы вакцина егудің де өзіндік ерекшеліктері бар. Жылма жыл біздер вакцина салу уақытын 1-ші қазаннан бастайтын едік. Енді биыл осы пандемияға байланысты 2 аптада ерте 15-ші қыркүйектен бастап жүріп жатыр. Бұл жерде екпенің осы тымауға қарсы екпе деп отырғанымыздың не, қандай адамға пайдасы бар, қандай жағдайда бізді қорғай алады, сол туралы сөйлейтін болсам, бұл екпе негізінен 80% жағдайда біздің организмімізді тымау грипп вирусынан шалдыққаннан кейін тымауға 80% эффектісі бар. 20% жағдайда мүмкін, әрине тымаумен ауруымыз мүмкін, бірақ та біздер жеңіл түрімен ешқандай асқынусыз ауырып шығамыз. Сол себептен де енді мен сіздерге, көрермендерге, тыңдап отырған пациенттерге, науқастарға айтарым, биыл ерекше жыл болғандықтан биылғы тымауға қарсы вакцинаны түгелдей дерлік бәріңізді алуға шақырамын. Қазақстан бойынша енді биыл біздерге 11%-ден 15%-ке дейінгі аралықта тіркелген халықты қамту мақсатқа қойылып отыр. Соның ішінде тегін түрде салынатын топтарды белгіледік. Ол топтарды енді атап айтатын болсам, 6 айдан жоғары балалар, жиі ауыратын жүкті әйелдер, медицина қызметкерлері, созылмалы аурулары бар диспансерлік есепте тұратын науқастар және 60-65 жастан жоғары егде кісілерді біздер есепке алып, осы топтарға тегін түрде вакцина салу жоспарланып отыр. Біздерге былтыр Атырау облысы бойынша 30 мыңның үстінде вакцина әкелінген болса, биыл ол 2 есеге көбейді, 60 мыңнан жоғары вакцина жеткізіп отыр. Біздер 42-тен 15-нен бастап вакцина салуды бастадық. Қазір облыс бойынша вакцина салудың деңгейі 25-30%-ке жетіп отыр. Біздерге уақыт берілді, 15-ші қарашаға дейін осы уақыттың ішінде осы берілген жоспардың бәрін қамтаймыз деген ойымыз бар. Жақсы, рахмет Айнагүл ханым. Жалпы енді екпеге қатысты әртүрлі пікірлер бар. Соның бірі, бізде қазір жас азамат, жастардың енді көзқарасында бөлек, мүмкін әртүрлі пікірдің болғанда қоғамда заңдылық шығар деп есептейміз. Бізде қазір Ақылбек Аманбаев жалпы осы вакцина салдыруға қатысты өзінің бөлек пікірі бар екендігін айтып жүр.
Ақылбек, жалпы вакцинаны салдыртасың ба? Сен жалпы осы вакцинаға қатысты көзқарасың қалай? Саламатсыз ба? Вакцина салдыртуға мен осы бұрыннан бері негізі қарсымын. Бізге вакцина салдыртқанда бізге оның қайтсын вакцина бір гарантиясын бере алмай, келесі күні екі күннен кейін немесе бір аптадан кейін ол адам вакцина қабылдаған адам ауырып қалатынына немесе басқа өзінің денесіндегі ауруларды тудырғанда оның вакцинадан болатындығын дәлелдей алмай қалады. Ал негізі ол вакцинадан болады. Бізде жаңағы денсаулық сақтау саласында жалпы бұл келетін вакциналардың барлығы отандық емес. Отандық вакцина өндіретін мүлде Қазақстанда ешқандай не жоқ. Бұл тек шетелдік келетін жаңағы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымынан келетін сертификатымен келетін шетелдің вакциналар. Бұлар бізге жаңағы толық денсаулығымызға жауап бере алмайды. Сондықтан да мен бұларды салдыруға, қабылдауға қарсымын. Сонымен қатар жалғыз тұмауға қарсы вакцина емес, басқа да вакциналар бар. Соның ішінде қызылшаға қарсы, сірспеге қарсы, полиомиелитке қарсы вакциналарда адамда аутизмге немесе басқа да ауруларға, мүгедектікке ұшырататын бірден бір себеп екенін біз білеміз ғой. Тағы осы байланысты жаңағы біздегі ненің өздеріңіз көріп жүрген боларсыздар, бізде жаңағы бір фарм компаниясы бар Қазақстанда, СК фармация, оны өздеріңіз білетін боларсыздар. Оның жаңағы біздегі вакциналарды жаңа жеткізгенде жемқорлықпен айналысатынында осы жақында ғана белгілі болды. Бұлар бізге жаңағы денсаулығымызға ешқандай да кепіл бере алмайды вакцина. Кепілдік бере алмайды деп сен сондай шешіммен айтып отырсың, е? Жалпы Айнагүл ханым, өзіңіз Ақылбектің пікірін тыңдадыңыз. Не айтар едіңіз? Тыңдап отырмын. Бұл жерде мен медицина қызметкері ретінде бір екі үш мысалды келтіріп өтейін. Біздерде дүниежүзі бойынша 1918-19 жылдары осы грипқа қатысты дүниежүзілік гриптік пандемия болды. Ол грип испанка деген атпен жүрді. Енді оны бәріміз де білеміз. Ол кезде біздер дүниежүзінің халқының 50-100 миллионнан көбін жоғалтып алдық. Өлім жағдайына ұшырады осы гриптің пандемиясына байланысты. Сол әнген дүниежүзілік ғалымдардың ұсынысыменен грипке қарсы вакцина жасау қолға алынып, 1945 жылдан бері осы грипке қарсы вакцина кеңінен қолданылып, науқастарымызға салынып жатыр. Енді одан бері қандай эффектісі бар деген, біздерде соңғы статистикаға сүйенетін болсақ, соңғы 2 жылда жаңа тұмаудан, гриптан вакцина алған адамдардың арасында асқыну туғызу немесе өлім жағдайына әкелу проценті өте азайып кетті. Сондықтан да енді бұл жерде вакцинаның ешқандай пайдасы жоқ, алуға болмайды деген енді көзқарастың өзін қалайда бұруға келет. Егер сонымен бірге полиомиелит деген ауруды өздеріңіз білесіз, 30 жылдан бері бұл полиомиелит деген ауру тіркелген жоқ. Не себептен тіркелген жоқ? Біздердің марттағы 2018 жылы түсірілген Қазақстан Республикасының денсаулық министрінің 126 бұйрығына байланысты бізде күнтізбе бойынша вакциналарды жасап жүрміз. Енді соның ішінде полиомиелит вакцинасын жасау күнтізбеге енгізіліп отыр. Сол күнтізбеге енгізілгеннің арқасында біздер соңғы 30 жылдың ішінде полиомиелит ауруының тіркелуінің проценті өте азайды. Бұның бәрін мен қалай деп айтам, бұның бәрін вакцинаның әсері, вакцинаның пайдасы, вакцинаның адам баласына тигізіп, өміріне тигізіп отырған пайдалы жағы деп мен толықтай айта аламын. Енді біздің қазір студия қонақтарымыздың қатарында Жанаргүл ханым Шарғабаева да бар. Бұл кісі Жылыой ауданы 7-ші орта мектептің мұғалімі, яғни үнемі оқушылармен жұмыс жасайды, ата-аналармен де жұмыс жасайды.
Жалпы осы екпеге қатысты Жанаргүл ханымда өзі білетін ойлармен бөліскісі келеді. Жалпы Жанаргүл ханым, сіз өзіңіз екпе салдырушысыз ба? Сізге әсері болған жоқ па? Жаңағы Ақылбек айтқандай көзқарасқа қалай қарайсыз? Армысыздар, енді қазір халықтың алдында осы екпе жайында мәселе қозғап отырмыз ғой. Мен өзім 2017 жылы, 18 жылы 2 жыл қатарынан екпе алдым. Соның пайдасында 2019-ның қысында, 2020-ның қысында мен грипп болған жоқпын. Сосын мен биыл былай деп ойладым. Бұрынғы алған вакцинамның әсері әлі бар ма деп. Өйткені 2017-нің біз қазан айында алдық қой. Бірақ мен 2017-нің желтоқсан айында мен тұмаумен ауырдым. Екі айда тұмаумен ауырдым. Ол бірден әсер етпеген маған. Сөйде солай деп ойладым. Одан кейін мен 18, 19, 20 жылдың осы көбіне ауыратынымыз желтоқсан, қаңтар, ақпан айында ауыратын едім ғой өзім. Осындай жағдай болған жоқ. Одан бұрын менің әріптестерім алды. Олар жеңіл шығып жүрген көріп жүрміз. Енді бізде ана ауырған, ауырмаған мұғалімдердің еңбекке жарамсыз күннен қалғанынан көп білеміз ғой. Бір уақыттарда бір тұмаудың салдарынан біздер тіпті нагрузкамен жүретін күндеріміз болады, жүктемемен екі класпен жүретін уақытымыз болады. Сонда осы гриптен ауырып жатыр дегендерді еститін едік бұрын. Қазір осы екпені алғаннан бері қарата мұғалімдердің больничныйға қалуы азайды. Соны білемін өзім әйтеуір. Былай енді немен түсінікті тілмен айтқанда. Енді менде мектепте сабақ беріп, ата-аналардың балаларына екпе салдыруға қатысты деректерін естіп жүрсіз ғой, мысалы енді үнемі сөйлесесіз, санап естіп жүрмін. Қандай пікірлер бар? Мына бізде ата-аналарда қазір теріс пікірлер мына салдыртпауға деген өте мына намазхандардың ортасында көптеп кездеседі. Олар салдыртпайды мүлдем. Бірінші сыныпқа келгенде өздерінің жасымен алатын манағы кор дейді, не дейді, сондай нелерге алады, қызылша дейді, алады екпелері бар ғой өздерінің жас шамасына қарай. Жылына қарай. Сол кезде осы көбіне намазхан ата-аналар алдыртпайды. Бірақ енді алдыртпағаны да ауырып жүр, енді оны көріп жүрміз. Бірақ көп ауырады екен деп ойладым. Мына кішкентайынан екпе салдыртпайды ғой. Мен соны байқадым. Айналамызда да бар ғой кішкентайынан екпе салдыртпайтындар. Осы көбіне шығырып поликлиникада шықпайды солар. Оны мен өзім дәлелдеп ата-анасына да өзім тумаларыма да айтып жүрдім. Екпе бұл мен анау жаман әсерін өзім айналамнан көрген жоқпын. Екпенің жаман әсерін, теріс әсерін көрген жоқпын. Бұл екпенің пайдасы болмаса бізге біріншіден ұсынбайды ғой. Қазір енді бірақ біздің халық мынаны айтқым келеді. Бір теріс нәрсе айтылды ма, біз соған тез ерігіп жабысып аламыз ба? Бір жабысып аламыз. Өзіміз талдау жасамаймыз. Ізденбейміз. Адам бірінші іздену керек. Енді мен де қазір Россиядан келіп отырмын. Сіз атап өттіңіз, дін ұстанатын жалпы жамағаттар арасында да осы неге қарсы, салдыруға қарсы азаматтар бар дедіңіз. Жаңағы ата-аналардың қатарында да болып тұр ғой. Дәл осы жерде енді бізге Өсімхан мырза тікелей байланысқа қосылып отыр. Әт-Тақуа мешітінің бас имамы. Өсімхан Аманбайұлы, жалпы діни басқарма осы вакцина салуға қатысты пәтуа берді ғой. Жалпы қазіргі таңда жұмыс қалай жүріп жатыр? Жалпы вакцина салдыру ислам дінін ұстанатын азаматтарға да міндетті іс ретінде қаралып жатыр. Соған қатысты не айтасыз? Жалпы бұны салдыртпай қоюға бола ма? Дін тұрғысынан шариғат не дейді бұған? Ассаламу алейкум, құрметті отандастар. Естіліп жатыр ма? Естіліп тұр. Мынау баршаларыңызға мәлім, қазір қоғамымызда бұл екпе мәселесі өте ауқымды мәселе болып жатқаны. Дейтұрғанмен де шариғатымызда ол емделу бұл бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға келіп сахабалар ауырып қалса емделейік пе дегенде әрине емделіңдер деп рұқсат етеді. Айта кететін жайт, тағы да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға бір үлкен басқа тайпаның адамы, дәрігер адамы келіп осы Мадина қаласынан жаңағыдай ауруларды емдейтін жер орталық салсам қалай болады деген кезде пайғамбарымыз салса оған рұқсат береді. Бірақ кейіннен ол жерде көп ауру болмайтындығы, мұсылмандардың көп ауруға шалдықпағандығының арқасында ол жаңағы кісі ол жерден көшіп
кетет. Сонда пайгамбарым салам сурайт, сіздерде көп аурулар болмайды екен дегенде, біз аз жеп тамақты, өз оразамызды тұтып, жаңағыдай өз денсаулығымызды күтетіндігі, көбінесе тамақтан келетіндігі аурулардың сондай нәрсені кемтіріп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтып кетеді. Енді бұл бір оқиға ретінде айтып жатқан нәрсе. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ол жерде медицина саласының жаңағыдай дәрігер адамның дәрігерлігіне қарсылығын білдірмегендігінің арқасы. Енді осыған қарай біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өзінің фатуасында бұны бізде екпе салу харам деген бір үкімді шығарған жоқ. Тек қана дәрілердің құрамындағы жаңағы вакциналардың құрамындағы шариғатымыздағы харам нәрселердің болмауын алға тартады. Мысалы доңыз майының ішінде болуы деген сияқты спирттік құрамдық заттар сондай харамдық нәрселердің ішінде болуы ол дәрілердің ішінде болатын болса оны біз құптамаймыз деп келтіріледі. Ал енді егер ол денсаулығына зиян келтірмейтін зат болатын болса оны ешқандай қарсылық білдіріп жатқан жоқ шариғатымызда. Яғни Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы оған қарсы. Бірақ дей тұрғанмен өзінің қалауында, өзінің еркіндігінде оны біреуге біз барып мұсылмандар жаңағы бізде көбінесе дін жолын ұстанатындар осы екпеге қарсы деген нәрсені айтады. Тек қана осы ақпаратты тарқатып отырған адамдардың барлығын қарап отырсаңыз, барлығы дін жолындағы адамдар емес, өздеріңіз де көріп отырсыздар. Мысалы неше түрлі ғаламтор беттерін ашып осы екпе жайындағы мәселелерді қарасаңыз, оның барлығы дін жолындағы адамдар деп айта алмаймыз. Оның жаңағы неше түрлі жарнамасын, екпеге қарсы жарнамаларды жарнамалап отырғанның барлығы дін жолындағы ұстанып отырған адамдар емес. Оның барлығы кейбіреулері оқыған сауатты жаңағыдай дәрігерлер де өзі дәлелдеп, бәлкім ол дәрігер болып жұмыс жасай ма жасамай ма басқа елдің мысалы ресей көршілес жатқан ресей мемлекетінің мен өзім бір нені көрген кезімде жаңағы вакцинаның дұрыс емес екендігін айтып жатқан орыс енді оны біз енді шариғатымыздағы дін жолын ұстанып жүрген адам деп айта алмаймыз. Өйткені ол өзге діннің адамы, өзге ұлт, ол өзінің пікірін айтып өзінің видеороликтерін көрсетіп отыр. Енді бұны біз апарып шариғатқа тіреп қоюдың дұрыс емес деп есептеймін. Өйткені шариғатымызда емделуге ешқандай қарсылық білдірмейді. Керісінше денсаулықты қорғап ауруды таратпауға ислам шариғатында өзінің үнін қосады. Иә, бірақ ол емделу керек екен деп бәрі харам нәрсенің барлығын іше берудің қажеті жоқ. Яғни ислам шектеу қойған кейбір дүниелерді қолдануға болмайды дейсіз ғой. Иә, солай. Өзінің шеңбері бар да, шариғаттың өзінің шеңбері бар, соның аумағынан шықпай. Жақсы, рахмет. Айнагүл ханым, сізге сауалды жалғастырып қойғым келеді. Жалпы бізде хабарласқан көрермендердің арасында екпе салғаннан кейін баламыз жаңағы сал ауруына шалдығып қалды деген күмәнді ойлары бар азаматтарда бізге сауал жолдап жатыр. Соған байланысты сізге сұрай кетсек, жалпы осы екпеден бір қандай да бір адам денсаулығына бір зиян келіп, сіздер медицина тұрғысынан бір оны емдеу шаралар болды ма жалпы? Осы екпеге қатысты айта кетіңізші нақты. Бұл енді сұрақ барлық екпеге байланысты қойылып отырған сұрақ деп түсініп отырмын. Бізде медицинада екпені не үшін саламыз? Белгілі бір ауруды болдыртпау үшін саламыз. Себебі адам организмі барлық аурудың, барлық вирустардың бәріне иммунитеті бар, оларды қабылдамайды, ауырмайды деген ешқандай да ұғым жоқ. Сондықтан да бізде әр вакцинаның өзіндік ерекшелігі бар, жас ерекшелігі бар, құрамы бойынша әртүрлі болып келеді. Қандай белгілі бір ауруға қарсы салынатын вакцина бәрін енді қазір сіздерге айта бермеймін. Егер бір жеке бір вакцинаның екпені мысалға алып қарайтын болсақ, оның әрине кей жағдайда біздер ескертеміз оны, егер бала болатын болса ата-анасына, ересек адам болатын болса ересек адамның өзіне вакцинадан кейін 1-2 күн қандай жағдайда қандай өзгеріс болуы мүмкін организмде. Енді оны мен қатысқанда көбіне азын шоғын температура, бас ауру, жаңа әлсіздікпенен 1-2 күннен кейін ол вакцинаның әсері, жағымсыз әсері деп кейде айтамыз, ол жойылады.
жағдайда температурасын 2-3 күннен кейін асып, одан да көп кейде жатып қалатын жағдайлар болады. Оның бәрінде біздер медициналық тұрғыда түсіндіріп, бәрін емдеп, оларға өздеріне тиісті препараттарын тағайындап жатамыз. Оның бәрі организмге қатер келтіретін, немесе бір сал ауруына ұшырататын, немесе мүгедектікке әкелетін науқастарды мен практикамда оны әлі күнге 23 жыл мен дәрігер болып жұмыс жасаймын, оның ішінде мен кездескен жоқпын. Айнагүл ханым, біздің бүгін эфирімізге байланысқа шығып, мына тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігіне қатысты мамандар пікір білдірмекші еді, енді қазір техникалық ахуалға байланысты олар бізге онлайн байланысқа қосыла алмай отыр. Бірақ десе де осы вакциналарға қатысты күдікті күмәнді ойлардың барлығы жаңағы шариғаттық діни көзқарас бойынша спирттік нелер қосылады деген ол пікірлер айқын. Бірақ екінші бір несі, бұл Ресейде өндірілген жаңағы вакциналар болғандықтан көбісіне қатысты жаңағы бұл қаншалықты сапасына қаншалықты кепілдік беріледі, және бұл осы вакцина жалпы дайындалғанға дейін уақытта қайда тіркеледі, оған кепілдікті кім береді деген сияқты сұрақтарды біздің көрермендеріміз үнемі қояды. Жалпы осы вакцинаны бір тағайындау үшін, оны екпе ретінде жаңағы тәжірибеге қолдану үшін оған кім рұқсат береді? Біздің Қазақстан республикасында қалай жалпы сіздердің жұмыс тәжірибелеріңізде? Біздерде бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау қоғамы бар. Оны ВОЗ деп атаймыз. Ол тек қана Қазақстан. Айнагүл ханым, сізге хабарласқан телефон бар екен. Мен қосып жіберейін, сосын жалғастырамыз. Кеш жарық, сіз тікелей эфирдесіз. Сауалыңызды қоя беріңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Мен бірінші топ мүгедегі Кенжеғали Қуанышбекпін. Атырау қаласындағыны. Мен қоятын сұрағым Айнагүл еді. Мына вакцина, қайақтың вакцинасы әкеліп отырған. Бірінші сұрағым. Екінші сұрағым, бұл вакцинадан қандай да бір қатер жағдай туғанда кім жауап береді? Жақсы, міне, мен де дәл осы сауалды қазір қойып, Айнагүл ханымнан сұрап отырған болатын, дер кезінде қоңырау соғып, Қуанышбек мырза да сауалын қойды. Айнагүл ханым, өзіңіз тыңдадыңыз, жалпы қайда өндірілді, бұның сапасы қандай, бізді сендіретінде қандай да бір кепілі бар ма деп сұрап жатыр. Енді бұл сұраққа жаңа Айгерім ханым дәлірек жауап берер еді, енді дегенмен де мен медицина қызметкерінде жауап берейін. Жаңа ВОЗ деп айтып отырмын ғой, бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау қоғамы бар. Бұл жерде вакцина туралы, немесе екпе туралы барлық сұрақтардың бәрі негізі осы қоғам арқылы шешіледі. Әрбір мемлекетте, біздерде вакцина жасайтын мемлекеттер өте көп. Соның бірі қасымызда Ресей мемлекеті. Ресей мемлекетінде жалпы вакцинаны 100% деп алатын болса, соның 30% Ресей мемлекетінде жасалатын вакциналар. Сонымен қатар Францияда, Нидерландта, Испанияда, Италия белді-белді мемлекеттердің бәрінде де вакцина өндіріледі. Оның бәрі вакциналардың атауы, оның құрамы, оның сапасы бәрі жаңағы ВОЗ деп айтып отырмын ғой, бүкіл одақтық денсаулық қоғамы солардың сарапшыларының қарауымен өтіп шығады. Одан кейін әр жерде жаңағы мемлекеттен мемлекетке өтер кезде біздерде де бар ғой кеден қызметі. Осы кеден қызметінен өтеді. Ол кеден қызметінен қалай өтеді? Ол жаңағы бүкіл одақтық ВОЗ-дың ұсынысы болу керек вакцина өту үшін. Оның сапасына толықтай кепіл беретіндей оның лицензиясы деп аталады ғой. Осы лицензиясы болу керек. Сол кезде ғана елдің арасындағы кеден қызметінен ол вакциналар өткізіледі. Кеден қызметінен өткізілгеннен кейін ол мемлекет пен мемлекет арасындағы, егер одан Қазақстанға келетін болса, Қазақстанның өзінің кеден қызметі бар. Біздерде жаңағы Айгерім ханым жұмыс жасап отырған тауарлармен жаңағы дәрілік заттардың сапасын тексеретін департаментіміз бар. Ол министерствоның қарамағында да бар. Сонымен қатар әрбір облыста, мысалы біздің облысымызда да ол бар. Олар сол кісілердің жаңағы ұйымдарынан өтіп шығады. Сонда бір вакцина кем дегенде 7-8 тексерістен өтеді. Соның бәрін сақтап, сол тексерістен өткен вакцина ғана біздердің емханаға түсіп, оны біздер тұтынушыларға еге аламыз. Ол жерден өтіп жатқан вакциналарды да естіп жатырмыз.
көріп жатырмыз. Сондықтан да енді біздердің екпеге рұқсат етіліп келген вакцинаның сапасына күмәндануға ешқандай негіз жоқ деп мен қазір айта аламын. Рахмет. Құрметті көрермендер, сіздер Атырау телеарнасының тікелей эфирінен Еуразия ендігінде бағдарламасын көріп отырсыздар. Егер сіздердің қандай да бір сауалдарыңыз болса, экранда көрсетілген қалалық номерге қоңырау шалыңыздар және WhatsApp номеріне өздеріңіздің сұрақтарыңызды жолдап, бүгінгі екпеге қатысты өздеріңіздің көкейлеріңізде жүрген сұрақтарыңызға жауап алсаңыздар болады. Бізде бүгін студиямызда арнайы мамандар қатысуымен сұхбат беріп отыр. Номер бірінші Атырау қалалық емханасы бас дәрігерінің орынбасары Айнагүл Шаумова ханым отыр. Сондай-ақ Әт-Тақуа мешітінің бас имамы Өсімхан Аманбайұлы, жалпы діни ұстанымдағы азаматтар осы екпені қалай салу керек, соған қатысты шариғат не дейтіндігі туралы жақсы пікірлер айтып өтті. Бұдан бөлек мектептердегі оқушылармен жұмыс жасайтын Жанаргүл Шарғабаева ханымда өзінің ойын бөлісіп, екпені салдырып жүрген белсенді азаматтың бір ретінде пікірін айтып жатыр. Бұдан бөлек Ақылбек Аманбаев студент те өзінің ойын ортаға салып отыр. Бүгінгі таңда Ақылбек мырза, жаңа өзіңіз Айнагүл ханымнан тыңдап өттіңіз, кез келген вакцинаны жайдан жай ешкім де шығара салмайтындығын, оны арнайы лабораториялық тексеруден өткеннен кейін халықаралық талаптарға сай, адам денсаулығына зиян келтірмейтін деңгейде болғанда ғана бұны салуға рұқсат ететіндігін естіп жатсыз. Жалпы бүгінгі таңда жалпы сіз өзіңіз естіген осы көзқарасыңыздың пайда болуын осыған дейін мүлде салдырып көрген жоқсыз ба? Осыған дейін АКДС, ПЦЖ вакциналар салынған әрине. Одан кейін мен өзім осы гриппке қарсы вакциналарды салуды тоқтаттым. Оларды қабылдамайтын осы уақытқа дейін маған екі рет тегін вакцина ұсынылды гриппке қарсы. Соңғысы осы қыркүйек айының басында ұсынды. Бірақ мен одан бас тарттым. Бізге жаңағы ешқандай да беретін кепілдігі жоқ. Одан кейін бізде жаңағы вакцина соты жоқ. Өздеріңіз білесіз бе, басқа елдерде мысалға жаңағы ауруға ұшырап қалған жағдайда олар сол вакцинаны өндіретін компаниялардан өтемақы талап ете алады. Ал біздер олардан ешқандай да өтемақы талап ете алмаймыз да. Енді Айнагүл ханым, бұл жерде өтемақыға қатысты дау туындаған жоқ, енді әрине бұл сала сіздерге қатысты. Мамандар жоқ болғандықтан бұл сауалды біз осы жерде қалдырамыз. Бізде Жанаргүл ханымның сауалы бар сияқты. Жанаргүл ханым, сіз не ой айтасыз осыған қатысты? Айнагүл ханым, сізге бір сұрақ қояйын деп едім. Бір емес, үш сұрақ болып кетті. Енді бұл кеше келіп жатқан, қазір Ресейден келіп жатқан екпе. Бұрынғы менің алған екпем бе? Сол фирмадан келіп отыр ма, сол неден өндіріп жатқан? Және 60 мың биыл енді пандемияның кезінде көп неге ұшырадық қой, енді өзіңіз білесіз. Бұл жағдайда 60 мың бізге жете ме? Қорқып қалған халық осы көп алады деп ойламайсыз ба? Сосын тағы бір үшінші сұрағым, әр участок, өзімізді қарайтын участковый врач, дәрігер, екпе алған тұрғынның ауырған ауырмаған мониторингтік бақылау жасай ма? Бірінші сұрағымыз, біздер былтыр және биыл алып отырғанымыз Ресей мемлекетінен өндірілген Грипол плюс деген вакцина. Былтырғы вакцина соны алып отырмыз. Оның құрамы өте эффектісі зор, үш валентті вакцинаға жатады. Оның ішінде біздер бөлетін болсақ, грип тұмау вакцинасының штамдарын А, Б, С деп, А штамының екі түрі, Б штамының бір түрі бар. Сондықтан да былтырға алған вакцинаңыз биылда сол вакцинаны алынып отыр. Екінші сұрағымыз, қандай да бір кепілдік бересіз бе деген сұрақ қойынды да сіздікі. Енді бұл жерде біздерге 11% жаңа айтып өттім қамту. Ол 11% тегін қамтылу, ол жаңағы мен жоғарыда айтып өткен топтарға берілетін вакцина. Мен сізге 60 мың доза әкелінді деп тегін түрде салынатын вакцинаның дозасын көрсетіп отырмын. Одан кейін жаңағы топқа кірмейтін пациенттер, олар өздері ақылы түрде алады. Ол ақылы түрде алам деген еріктілерге вакцина жоқ деген сөз біздерде жоқ. Оларға арнайы әкелініп жатырған вакциналар оларда бар. Сондықтан да енді бәрімізде аламыз деген жағдайда вакцинаның мөлшері жеткілікті.
Содан жана мониторинг өткізесіздер ма? Деп, қандай? Иә, бізде жана мен сізге жоғарыда айтып отырдым, 100% деп алатын болсақ, соның 80% жағдайында бұл вакцинаның әсері жақсы, гриппен ауырмайсыз, ал 20% жағдайда ауырушандық болады, бірақ сіздер жеңіл түрінде асқынусыз өтесіз деп. Оның бұл проценттердің бәрі қайдан шығарылған нәрсе? Статистикалық тексерулерден, статистикалық жаңа мониторинг группалардың қорытындысынан шығарылып отырған пайыздық есеп. Ол статистика, мониторинг ол әрқашанда жүреді. Тек қана грипп вакцинасына қатысты емес, барлық вакцина түрлеріне жылма-жыл статистика көрсеткіштер болып тұрады. Жақсы, рахмет. Көсімхан мырза, жалпы сізге бір сауал қойсам жалғасты. Енді өзіңіз жаңа айтып жатсыз, діни басқарманың арнайы пәтуасы болып, осы бүгінгі таңда вакцина салдыру қажет екендігін айттыңыз. Осыған қатысты мен сізге бір сауал қойсам, өзіңіз жалпы бүгінгі таңда әріптестеріңізбен бірге осы вакцинаны салдырып жүрсіз бе? Бүгінгі жаңағы мешіттің айналасына келіп, сіздерден осы вакцина салдыруға қатысты түрлі сауалдар қоя ма сіздерге де? Әрине, бұл сауалдар бізге қойылып жатып, қойылған кезімізде біз оның жаңағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының пәтуасын көрсетіп, оны оқып түсіндіріп, немесе оларға барынша енді әркімнің еркіне байланысты ғой, біреудің еркіне бізде шариғатымызда да Құран аятында да дінде зорлық жоқ деген аят бар. Ашығында айтқан біреудің зорлап сен екпеңді салдыр, біздің шариғатымызға, яғни ислам дініне қайшы нәрсе. Сол үшін біз оған барынша түсіндіреміз, өзіңіздің ықпалыңызда, өзіңіз көріңіз дейміз. Ары қарай өзі көрер, үйіндегісімен ақылдасар, үйіндегі жаңағыдай баласын денсаулығына ойлайтын болып, өзі қарап, өзі барып салдыратынын салдырар, салдырмайтынын салдырмай жататындар бар. Оған ешнәрсе деп біз жүктеп міндет деп айта алмаймыз. Жақсы, өзіңіз салдырасыз ба жалпы вакцина? Енді бала күнімізден салдырып келдік қой енді оның нәрсені. Вакцинаны біз бірақ дей тұрғанмен мен бұл жерде ащы да болса шындығын айтайын. Дәрігерлердің сауатсыздығы басым қазір таңда. Маған қай неде болса да ренжуде мүмкін қазір таңда. Ал мен қазіргі таңдағы оқып жатқан жас дәрігерлерге көңілім толмайды. Егер есеміз өткенде барлығы тәжірибесі аз. Бір екінші қызыма осы мені салдырған кезінде менде кішкене қиыншылық туындады. Өйткені сол кезеңде мен оның сауатсыздығына сондай біздің мемлекетіміздің жаңағыдай осындай кез келген салада деп айтуымызға да болады. Тек қана бұл медицина саласы деп мен айтпаймын. Кез келген саламызда бізде сауатсыздық басымда болып тұрғаны анық, жасыратын ештеңесі жоқ кез келген салада. Өйткені қазір таңдағы жастарымыздың жаңағыдай құштарлығы қай салада болса да білім берген құштарлығы өте төмен, оны жасыратын ештеңесі жоқ. Барлығы мына ғаламтор бетінен тауып аламын, оқып аламын, үйтіп аламын, бүйтіп аламын дейді, бірақ жеме жемегенде оны оқымайды. Кітапханаға барып кітап оқымайтын жастарымызды көрген кезімізде оның жаңамыз ұлғаяр шегіндігі. Бұл адамның өміріне қатысты неде жауап. Енді мен айта кететін нәрсем, жаңағы бір өзінің басынан өткен бір оқиғамызда менің екінші қызыма осы вакцинаның бір түрі жаңағы аяғына санына салды. Сол кезінде қызым жүре алмай қалатындай халге келіп, аяқты сондай ісіп кеткен кезінде мен бітті ау шаруасы деп жаңағыдай қатты өңіленген қорыққан кезім болды. Біразға деген әбігерге түскен кездерім болды. Сол қызымыздың қазіргі таңдағы осы иыққа салатын бір вакцинасы бар ғой, соны салған кезінде де үлкен әлі күнге дейін орны бар, түйін болып тұр, ол жайылмайды, сондай түйін болып тұрғанда. Мысалы осыны қарап отырған кезінде менің сауатсыздығынан дозасын көп салып жіберді, немесе жаңағыдай нерв клеткілеріне дұрыс инені қадамай қойды ма деген сияқты ойлар туындайды да, сол үшін мен оған біртүрлі жаңағыдай сауатсыздық деп айтсам себебім. Неге сауатсыздық дегенде өзіне апарып осы уколды сен қаншалықты дозада салғандығыңның барлығын мәлімдемесін біл деген кезде өзі басын тартып қашып жаңағыдай несін танытқан кезінде осы Атырауда болған жағдай ғой.
Жоқ, Атырауда емес, жалпы Қазақстанда болдым. Мен Атырауға. Жақсы, Айнагүл ханым, сіздің әріптесіңізге қатысты бізде пікірлер айтып жатыр. Енді әрине ол кісі дәрігерлердің біліксіздігін барлығына жаптым жала жақтым күйі деп отырған жоқ. Жалпы вакцинаны қалай салу керек? Оның бір салынатын бір тәртібі бар ма? Адамдарға жаңағы мөлшері қалай есептеледі? Мысалы, кез келген адамға, ересекке, балаға деген сияқты. Сосын қандай да бір дәрігердің біліктілігіне күмән келтіретін болса, келген жаңағы тұрғындар қайда шағымдана алады? Қандай құқықтары бар? Мысалы, жеке клиникаға алып барып салдыра ала ма? Бұл жерде вакцинаның біздерде бірнеше түрі бар. Күнтізбеге байланысты, күнтізбеден тыс салынатын, мысалы, қазіргі таңдағы грипп вакцинасы сияқты. Оның дозысы бәрі вакцинаның құрамына байланысты есептеледі. Соған байланысты оның әр вакцинаның ерекшелігі бар. Енді оны атап айтпай ақ қояйын. Тері үстіне салынатыны бар, онымен тері астына салынатыны бар, ол қарға салынатыны бар, жауырынға салынатыны бар. Оның енді әр вакцинаның өзінің ерекшелігіне байланысты. Енді бұл жерде жаңағы біздің имам жолдастың біздің медицина қызметкерлеріне байланысты күмән келтіргендей айтып отырған сөздер бар. Соған байланысты бұл жерде қай жерден қате кетуі мүмкін деген ойы ғой. Бұл жерде біздер әр вакцинаны салу үшін бірінші дәрігердің қарауынан өтеді. Ол организмді біздер вакцина салуға жібереміз бе, жоқ па деген. Егер жаңағы әртүрлі аурулар болатын болса, ол уже ауырып жүрген науқас болатын болса, немесе созылмалы ауруларының өршіп жүрген уақыты болса, немесе тағы да басқа организмінде өзгерістер болатын болса, бұл кісілерді бізде вакцина салуға жібермейміз. Енді бұл жерде жаңағы мүмкін науқастар кей жағдайда біздерде бар, мен мектепке бара жаста балдардың бәрін дейтін мектепке алу үшін бәрін вакцинаны алып келу керек болады. Сол кезде кейде ата-аналарының ауырып тұрған баласын жоқ, сау температурасы болған жоқ деп кейде сондай бір өздеріне пайдасыз бір сөздер айтып қалатыны болады. Сол кезде енді біздердің медицина қызметкерінің де өзінің енді көз алдынан кетіп қалама, әлде дұрыс зейін қоймай қалама, ол кездерде жаңа ауырып жүрген балаға салынып кететін жағдайлары кездеседі. Соған байланысты көбіне асқынулар. Егер сау организмге салынған вакцина дозысы, енді оның дозысының бәрі біздерде медбике салады, ол медбикенің бәрі вакцина сала бермейді. Ол именно вакцина салу үшін оның оқытылып, оған сертификат беріледі. Солған медбике бізде екпе салуға жібере аламыз. Ол енді бұл жерде оның да сауатының болу болмауына да күмән келтіріп отыр. Енді көп жағдайда енді адамның бәрі бірдей емес қой. Мүмкін. Біліктіліктің де артық кемдігі болу мүмкін дейсіз ғой. Мүмкін, иә. Жақсы, бізге берілген уақытта біраз жерге аяқтаған екен, жеткен екен Айнагүл ханым. Енді біз бүгін құрметті көрермендер тұмауға қарсы екпе салу қажет пе, жоқ па деген сауалды арнайы саланың мамандарымен, әртүрлі қоғамдық пікір айтып жүрген азаматтармен бірге талқыладық. Егер де сіздердің қандай да бір біз екпе салмауды да және оны салу керек деген насихатты да айтпаймыз, хабардың барысында айтылған ойларды өздеріңіз қорытындылап шешім қабылдайды деген сенімдеміз. Атырау телеарнасының тікелей эфирінен сіздер Еуразия бағдарламасын тамашалаңыздар. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.